Жанға жақын тек оның бағасында. Бұл сыйластық әке мен анасында, бөтендік жоқ әйтпесе баласында. Осы ағайын өкпелетіп алатын да, осы ағайын қуантады.